Өнер мәдениет сарайында өткен педагогтардың тамыз конференциясы жаңа оқу жылының бастамасы болды. Дәстүрлі шарада өткен оқу жылы пысықталып, жаңа оқу жылына қойылған мақсаттар мен міндеттер талқыланды. Пленарлық отырыста алғаш болып сөз алған өңіріміздің бас ұстазы Лаура Дюсюпова жаңа оқу жылында білім беру мекемелерінің дайындығы туралы хабарлады. Бүгінде өңір бойынша 3000-ден астам педагог жұмыс істеп келеді. Педагог мамандардың сапалы құрамы 58% құрайды. Бұл өткен жылдың көрсеткішінен 4%-ға жоғары. 2023 жылдан бастап президенттік жастар кадрлық резервінің үлгісі бойынша білім берудегі өзгерістердің мың көшбасшысы жобасы іске асырылуда. Қаламыздан 5 педагог оқуды аяқтап келді. Оның 4-ін білім беру ұйымдарының басшылары етіп тағайындадық. Қазіргі уақытта 2 педагог білім алуда. Біз 8 педагогтен тұратын өзіміздің қалалық кадрлық резервімізді қалыптастырдық. Кейіннен олар директорлар болып тағайындалатын болады. Биылғы жылғы білім беру бағдарламасы заманауи цифрлық құралдар мен жасанды интеллектінің білім беру процесіне бағытталған. Бұл білім саласында жаңа мүмкіндіктер ашпақ деп бастады алғы сөзінде шаһар басшысы Аян Уахитұлы. Және жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтармен де бөлісті. Биыл мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жаңа оқу жылынан бастап самғау балалар шығармашылығы орталығы өз есігін айқара ашады. Облыс әкімінің қолдауымен 10 білім беру нысанында жөндеу жұмыстары жүргізіліп, номер 17 мектептің бассейні қайта жаңартылды. Балалар арасында бұқаралық спортты дамыту және бос уақытты ұйымдастыру үшін 10 хоккей корты жаңартылып, 50 жаңа балалар алаңы, 20 футбол алаңы, 6 стрит воркаут және 5 стритбол алаңы салынады. Әр баланың әлеуетін ашуға бағытталған іс-шаралар тұрақты негізде ұйымдастырылып отырады. Пленарлық кеңес соңында марапаттау рәсімі өтті. Білім жүйесін дамытуға қосқан үлесі үшін, қала алдындағы еңбегі үшін төсбелгісімен білім бөлімінің әдіскері Асқар Есен мен нөмірі 33-ші жалпы орта білім беру мектебінің директоры Айгүл Жағапарова марапатталды. Ал жас ұрпақты оқыту және тәрбиелеу ісіндегі елеулі табыстар үшін Қазақстан Республикасының оқу-ағарту министрлігінің Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен нөмірі 23-ші мектептің директоры Күләнда Қатарова және нөмірі 25-ші қазақ қыздар гимназиясынан Махаббат Балтабеков атағында. Өткен оқу жылында республиканың үздік педагогы атандым. Осы бүгін міне Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгімен марапатталып жатырмын. Осы нәтижелердің барлығы біздің әрине менің ұжымымның 25-ші қазақ қыздар гимназиясының, менің оқушыларымның жеткен жетістіктерінің арқасында және қалалық білім бөлімінің, облыстық инновациялық орталықтың, білім басқармасының жүйелі нәтижелі жұмыстарының арқасында осындай біздер бүгін марапаттарға ие болып жатырмыз. Барша ұстаздарды білім күнімен, ертеңгі келе жатқан ата заң күнімен құттықтаймын. Сондай-ақ Екібастұз қаласының білім жүйесін дамытуға қосқан елеулі үлесі үшін 22 педагог қала әкімінің, Павлодар облысының білім беру басқармасының, оқу-ағарту министрлігінің құрмет және алғыс хаттарымен марапатталды. Өңірлік педагогикалық кеңесте Екібастұз қаласы әкімінің арнайы гранты нөмірі 25-ші қазақ қыздар гимназиясы мен нөмірі 14-ші мектеп ұжымына тағайындалып, олардың әрқайсына 5 миллион теңге табысталды. Мектепке дейінгі үздік білім беру ұйымы болып, нөмірі 9-ші балабақша гимназиясы деп танылды және 3 миллион теңге арнайы сертификатқа ие болды. Шара соңында Екібастұз әкімі облыстық бүлдіршін шығармашылық сайысында бас жүлде иегері атанған нөмірі 15-ші балабақшаның бүлдіршіндерін марапаттап өтті. Айта кету керек, биылғы жылы бұл балақайлар мектеп табалдырығын аттағалы отыр.